Күні кеш, эфирде берекет кілті бейнет хабары, студияда Айгер Мердаулет. Былтырдан бері үкімет ел азаматтарына зейнетақы шотындағы шекті мөлшерден асатын соманы тұрғын үй жағдайын жақсартуға, емделуге және инвестициялық компаниялардың басқаруына жіберіп, пайдалануға мүмкіндік бергені бәріңіздің естеріңізде шығар. Содан бері халықтың басым көпшілігі жиған тергендерін тұрғын үй алуға жұмсапты. Мәселен, 1,5 жылдың ішінде қазақстандықтар тұрғын үй жағдайларын жақсарту үшін 3 триллион теңгеден астам қаражатты пайдаланған. Ал емделуге деп өтініш берген 393 мыңнан астам адам 8 миллиард тенгені ем-домға жұмсаған. Сондай-ақ 9 миллиардқа жуық тенге инвестициялық портфельді басқарушы компанияларға аударылған. Бүгінгі бағдарламада біз қордағы ақшасын мақсатты қажеттіліктерге жұмсаудың тетігін әлі де дұрыс түсіне алмай жүрген жұртшылыққа бір жолғы зейнетақы төлемдерін тиімді пайдалану жолдарын түсіндіріп беруге тырысамыз. Сонымен зейнетақы шотыңыздағы жинақталған сомма мен қазірден пайдалануға болатын сомма туралы мәліметті npf.kz сайты, yougov.kz порталы арқылы электронды қолтаңбаның көмегімен не болмаса, жеке кабинетіңіздің логині мен құпия сөзі арқылы анықтай аласыз. Дәл осы тәсілмен телефоныңыздағы бжзқ немесе yougov mobile қосымшасы арқылы да қарауға болады. Азаматтар жергілікті шектен асатын қаржысына қол жеткізу үшін уәкілетті оператор ретінде белгіленген отбасы банкының сайтына тіркеліп, жеке шот ашулары керек. Кейін бір жолғы төлемдердің қандай мақсатта және қанша соммасы қажет екендігі туралы өтінішті толтырып, оны электронды цифрлы қолтаңба арқылы куәландырады. Өтінім түскен соң бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры 5 күн ішінде қажетті қаражатты уәкілетті оператордың шотына, ал уәкілетті оператор өтінім жасаған адамның шотына жібереді. Қор салымшысы Айнұр Бақытқызы шотындағы шекті мөлшерден асатын қаражатты емделу мақсатына жұмсағысы келеді екен. Нақты сауалына зер салсақ. Сәлеметсіздер ме? Қордағы зейнетақы жинағымның жеткілікті шектен асатын бөлігін қандай медициналық қызметке жұмсай аламын? Ол үшін не істеуім керек? Жақын туысымның еміне өз қаражатымды аудара аламын ба? Сауалыңыз түсінікті. Жауабын Түркістан облыстық филиалының директоры Қайрат Кенбаев түсіндіріп беруге әзір. Сіз байланыстасыз, Қайрат мырза. Саламатсыздар ма? Сұрағыңыз түсінікті. Емделуге арналған бір жолғы зейнетақы төлемдерін реттейтін қағидасы бекітілген. Сол қағидада медициналық қызметтердің тізбесі көрсетілген. Атап айтқанда, бұл орфандық ауруларды емдеу, стоматологиялық қызметтер, офтальмологиялық қызметтер, протондық терапия, радионуклеидті, радиоионды операциялар. Жалпы қазіргі таңда өтініштердің 96%-ы әдеттегідей қазақстандықтар стоматологиялық қызметтерге пайдаланды. 2,8%-ы бұл офтальмологиялық қызметтер болып есептеледі. 1%-дан кемі басқа да мақсаттарға жұмсалды. Енді сіз өтініш берер кезде мұқият толтырып, пайдалану мақсатын емделу үшін деп көрсетуіңіз керек. Одан кейін отбасы банкке жүгініп, арнайы шот ашып, керекті қажетті құжаттарыңызды тапсырасыз. Жауабыңызға рахмет. Яғни емделу үшін тек қана отбасы банк арқылы өтініш бересіз. Ал зейнетақы жинақтарының бір бөлігін тұрғын үй алуға пайдалану туралы өтініштерді отбасы банкінен бөлек Қазақстанның халық банкі, Алтын банк, Банк Центр Кредит және Банк Фридом Финанс Қазақстан банктеріне жолдауға болады. Айтпақшы, қордағы ақшаның жеткілікті шектен асатын бөлігін үйіңіздің ипотекалық қарызын жартылай жабуға немесе бастапқы жарна ретінде пайдалансаңыз болады. Егер артық сома тұрғын үй алуға жеткіліксіз болса, онда туыстарыңыздың баспаналы болуы үшін қаражатыңызды аударып көмегіңізді бере аласыз. Сондай-ақ жинақтарыңыздың бір бөлігін Жусан Инвест, Халық Глобал Маркетс, BCC Инвест және Центра Секьюритис инвестициялық портфельді басқарушы компаниялардың бірін таңдап аударсаңыз да болады. Инвестициялық компанияға аударылған қаражат зейнетақы жүйесінде қала береді және қартайған шағыңызды алатын төлемдердің қомақты болуына септігін тигізеді. Жинақтардың есебін жүргізуді БЖЗ-қа жалғастыра береді. Ал салымшының зейнет жасына жетуіне 10 күн қалғанда инвестициялық басқарушы компаниядағы барлық қаражат инвестициялық кірісімен бірге Қазақстан Республикасының ұлттық банкінің басқаруына қайтарылады. Бүгінгі айтпағым осы, бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорындағы жинағаныңыз көбейе берсін.